Көптеген жігіттер сөз салып, көз салып жүргенін байқадық. Көңілін білдірген жігіттердің ішінде бір ұнатқаның бар ма? Жоқ. Өтірік айтпа. Бар, білем оны мен. Кім? Ну, енді десеңе. Айта ғой, кім? Айтам. Өзің айтпасам, өзім мен айтам. Эксклюзив болсын, Аша Матай қазір сіздерге бүкіл шындықты айтып береді. Айта ғойш. Негізі ТикТокта көп отырады Диана Жан. Диана Жанды менің ағам Кобра деп атайды. Екеуі қалжыңдасады негізі қатты ТикТокта. Енді білмеймін, Диананың өзінің айтып қалғаны бар эфирде. Аша, мен сенің жеңгең болсам қалай қарайсың деп. Өзіңнің айтқаның. Сенің айтқаның. Жай әшейін сенің реакцияңды көрейін дегенім ғой. Менің реакциям енді ағамның таңдауы сол болса, көнеміз мейлі Кобра болса да. Кобра болса, анаконда болса да. Анаконда болса да көнеміз. Қалжың ғой, қалжың негізінде. Диана Жан, саған ұнайтын жігіттің бойында қандай қасиеттер болу керек? Нық, анық айтшы. Қазақилықты жақсы көремін. Мысалы, орысша сөйлеп, қазақша дым білмейтін жігіттерді асағатты ұната бермеймін. Мен өзім енді қазақша тәрбие алған қызым ғой. Біріншіден сондай болу керек. Екіншіден мен әрдайым айтам. Жағдайын өзі жасаған, мінезді жігіттер болады. Үндемесе де бір мінезі білініп тұрады. Мысы басып тұрады. Үйінде болса да, әкешесі, ой жаным, жаным, бәрі жақсы ма дейтіндер. Вот маған сондай ұл керек. Өйткені ондай ұлдың әйеліне көбісі сөйлеуге батпайтын сияқты. Үшіншіден білімді, ел көрген, жер көрген, бірнеше тілді білетін, сондай жігіт ұнайды, спортпен айналысатын, салауатты өмір салт деген ол менің өмірімде бар дүние, және өзін құрметтемейтін адам өзгенде құрметтемейтін сияқты, менің ойымша. Әзілді жақсы көретін. Және егер де мен сияқты жігіт болса, мен өзімді идеальным деп айтпаймын. Менің өзімде бір минустарым бар, менің де мінезім бар. Мінсіз адам болмайды ғой енді. Әрине. Егер де өзіме сай жігіт табылып жатса, мен қарсы болмаймын. Түсінікті. Ал енді осы параметрге келетін жігіттер көп секілді менің ойымша. Неге солардың арасынан біреу табылмады? Өзің айтып отырсың ғой, 10 жігіт бар қазір, иә? Сен өзің сараптама жүргізіп жатқан, арасында саған подкаст жасап жүрген дейік, иә? 10 жігіттің арасында біреуін енді бөліп қарап жатырсың ба, қарастырып? Жоқ, енді жаңа айтып өттім ғой, біреу бір әдемі, спортпен айналысатын, бірақ әзіл түсінбейтін болуы мүмкін. Сонда 10 жігіттің ішінде осы қасиеттердің барлығы. 10 жігіт, жаттап алыңыздар, осы ертең ТикТокта шығып отырсыңдар. Мен жай 10 деп образын айттым, ойлап қалмаңдар. Қазір мен ухажерларым қашып кететін болды. Я думал, я один. Ой, сен жалғызсың, нормально, бәрі жақсы. Ғашық болудан қорқасың ба? Жоқ. Кішкене жабықтау сияқтысың бұл сезімге. Неге? Ұнатқаным жоқ дейсің, жақында ешкімді ұнатпадым дейсің, әлде бөліскің келмей жатыр ма? Әлде жүрегің жаралы ма? Жоқ, мынандай жағдай болды. Енді араласып жүресің, әрбір қыз, мына орыстарда мынандай сөз бар. Не бывает девушки, которая не хочет замуж. Бывает мужчины, за которых не хочется замуж. Дәл осы жағдай, мен негізі Арманмен танысып, тұрмыс құрғалы жатқан кезде, сен де бір жігітпен кездескен едің. Осыны басынан айтып, сөз қозғалым келіп отыр. Ол рас. Аша өшеден қайта ғой. Мен расыменен сенгенмін. Сол жігітке тұрмысқа шығасың, ол жігітті ұнатып жүрдің. Араларыңда не болды? Бәлкім сенің жүрегің сол кезден бастап жараланды да, содан кейін жабылып қалды ма? Жоқ, жүрегімді ешкім жаралаған жоқ. Одан бері қанша уақыт өтті? Біз 9 жыл. Біз үйленгенімізге 7 жыл болды, сонда 8-9 жылдай болды. Жоқ, жүрегімді ешкім жаралаған жоқ. Әлгі күнге дейін мен онымен араласамын. Неге бастарттың? Себебі ойда болды ғой, той болады. Аша, мен тұрмыс құрамын, той болады дедің. Менің есімде. Есімде, сен памятің жақсы екен. Памятім жақсы, мемори, шүкір. Жоқ, ондай болып тұрады. Мен жаңа камера... Ренжітті ме? Жоқ, камера қосылмай жатып, осы жайлы әңгіме қозғаған едім. Қыздар мынандай болады. Тұрмысқа шыққысы келіп жүреді басында, иә? Конфетный букетный период деген бар, тұрмысқа шыққысы келеді. Біраз уақыт өткеннен кейін, 6 айдан кейін сен оның розовые очки шешеміз, иә, эмоциямыз, дофамин, эндорфиннің барлығы қалыпқа келеді, басылады. И оның қандай екенін көресің. Сонда қандай жаман мінезін көрдің? И одан кейін жаман мінезін көрген жоқпын, өте жақсы. Мен өзгеріп кеттім. Сен жұмыс істедім, иә. Ол жұмыс істеді.
Сөйтіп екі жаққа кеттіңіздер. Екі жаққа кеттік, ол жігітпен қазір араласасың. Жоқ, араласпаймын, бірақ көрген жерде сәлеміміз түзу, отбасы бар. Ол жігіт үйленіп кетті, деме. Үйленді, иә, иә. Өкінбейсің? Жоқ, қайдаға мен өкінбеймін. Ол кездегі Диана мен қазіргі Диана екеуі екі бөлек. Негізі Диана жан, нақты мен білмеймін, бірақ сондай сыбыс естідім. Медет Көжекбаев пен сен жүрдің деген. Ол рас па? Қаншалықты рас? Сен өсек бірінші сұрап алмайсың ба? Мен білмеймін деп тұрмын, мен білмеймін, бірақ естідім ұзын құлақтардан. Ол рас па? Что за источники? Ол қаншасыншы жыл? 2009-шы жыл, жоқ, 2012-шы жылдар болған әңгіме. Шіркін лайф деген. Сіз шығып кеткен әңгіме, бірақ оны қозғап отырмыз. Шіркін лайфта біз бірге түсірімде болдық сол кезде. Продюсерлердің қалауымен біз сондай влюбленныйлардың түрін келтіріп жүрдік, бірақ медетке деген сезім ешқашан болмаған, оның да маған деген сезім болмаған. Қыздарай, қыздарай.